Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Назарларыңызға 2020-2021 оқу жылындағы қорытынды аттестаттау ұлттық бірыңғай тестілеу қорытындысын ұсынамыз. 2019-2020 оқу жылында ұлттық бірыңғай тестілеуге барлығы 50 оқушы қатысып, жалпы ұпай 2428, орта ұпай 48,6 ұпайды құраса, 2020-2021 оқу жылында екінші мүмкіндік бойынша 50 оқушы қатысып, жалпы ұпай 2686, орта ұпай 53-ті құрады. Мемлекеттік білім гранты иегерлері. 2019-2020 оқу жылында барлығы 8 оқушы мемлекеттік білім грантын жеңіп алса, 3 оқушы облыс әкімінің білім грантына ие болды. 2020-2021 оқу жылында 16 оқушы мемлекеттік білім грантын жеңіп алды. Таңдау пәндері бойынша атап айтатын болсақ, физика-математика пәндері бойынша 10 оқушы, пән мұғалімдері математикадан Суюнова Жаңылхан Көбегеновна, физикадан 7 оқушыға Өтегенова Ақсырға Кенжегалиевна, 3 оқушыға Атшыбаева Самал Нұрлыбаевна. География-математика пәндері бойынша 2 оқушы. Математика пәнінен Суюнова Жаңылхан Көбегеновна, география пәнінен Тұрғынбекова Ақбаян Нұрлыхановна. Биология-география пәндері бойынша 1 оқушы. Пән мұғалімдері география Тұрғынбекова Ақбаян Нұрлыхановна, биология Мыңбаева Ақмаржан Аралбаевна. Орыс тілі мен әдебиеті пәні бойынша 1 оқушы. Пән мұғалімі Аравити Ольга Ивановна. 2 оқушы шығармашылық емтихан. 3 оқушы стартап жобалар аясында Шахмардан Есенов атындағы Каспий технологиялар және инженеринг университетіне 75% білім грантын жеңіп алды. Жетекшілері Иманов Амангелді Мединеевич, Нұрмағамбетова Қания Смагуловна және Мұрынова Айсулу Тайликеновна. Әрі қарай оқушылардың жинаған ұпайлары бойынша пән мұғалімдерінің көрсеткішін назарларыңызға ұсынамыз.